Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид. Қараталдық күрішшілер жарап тұр. Биыл 1700-ден астам алқапқа ақмаржан сеуіпті. Күзгі жиын терін кезінде әр гектарынан 4 тонна астық алуды көздейді. Арман Ахметбаев қараталдық күрішші, 27 жаста. Биыл 1500 гектар алқапқа күріш еккен, гектарына 40 центнерден өнім алуды жоспарлап отыр. Бұдан бөлек 220 гектарға соя жүгері сеуіпті. Жалпы дәнді дақыл өсірумен 4 жылдан бері айналысады. 35 адамды жұмыспен қамтып отыр. Жас болса да бас болып, өз кәсібінің нәсібін көріп отыр. Возделыванием риса занимаюсь с 2016 года. 2016 жылы 250 гектармен бастағанмын. Ол кезде 23 жаста болдым. Жыл сайын 100 гектардан қосып отырдым. Әрине, қорқыныш болды. Өйткені егіннің бітік шығуына ішкі және сыртқы факторлар әсер етеді. Біз ауа райын бақылай алмаймыз. Мамырдың 20-сында егіп біттік. Енді қарашада жинап аламыз өнімді. Осында Үштөбеде цехта өңдейміз. Диқан биыл қамбасының толы боларына сенет. Оған суы да мол, ауа райы да қолайлы. Қазіргі аптап күріштің өсуіне сеп. Өнім мол түссе, күзде қырманға дәнді жинап тазалайтын техникасы да дайын. 20-ға тарта техникасы бар. Жартысын жалға алып отыр. Бұған дейін шаруалар Заря, Үштөбе, Янтар тұқымдарын сепкен. Ең жақсы көрсеткіш Янтар сорты көрсетіпті. Сондықтан мына алқапқа тек осы тұқым түрі себіліп отыр. Күзгі науқанда кәсіпкер 2000 тоннадан аса тұқым жинауды жоспарлап отыр. Дайын өнімдер Алматы облысының түкпір-түкпірімен Алматы қаласының сауда орындарына жіберілетін болады. Өңірде күріш өсірушілерге мемлекеттен қолдау зор. Дақылдың әр тоннасы 4000 теңгеден субсидияланады. Жалпы аумақта 10-нан аса шаруашылық күріш егумен айналысады. Олар барлығы 1746 гектарға дақылдың осы түрін еккен. Биыл 20 гектар біз артығымен себіліп отыр. Қазіргі таңда барлығы күріштің бәрі егілді, бәрі су жіберілді. Енді біз өзіміз биыл жоспарлап отырмыз әр гектарынан 41-ден алсақ деп жоспарымыз сонда сентнер гектарына. Күріш саласында бізде келетін бір сервисті орталық ашылған, техникамыз бәрі жеткілікті. 4 шектеу серіктестігі бар, 7 шаруа қожалығы күрішпен айналысады қазіргі таңда. Күріш облыстың екі аймағында өсіріледі. Бірі Балқаш, екіншісі Қаратал ауданында. Биыл барлығы 1800 гектар алқапқа ақмаржан егілді. Күзде жиналған астық еліміздің түкпір-түкпіріне жіберіледі. Көршідегі қырғыз бен алыстағы ауған жерлеріне де экспортқа шығарылады. Амина Құдайберген, Бекзат Қажымұқанов, жетісу арнасы, Қаратал ауданынан. Тың тақырып жаңа пьеса. Алаштанушы Айдын Ырысбекұлы айтулы Бөрібай батыр туралы пьеса жазып шықты. Бөрібай батыр 18-ші ғасырда өмір сүрген заманда елін жаудан қорғаған қолбасылығы мен әділ билік арқасында аты шыққан көрнекті тұлға. Қаламгер Бөрібай пьесасын Ақсу ауданының 90 жылдығы құрметіне тарту етті. Бұл тарихын түгендеген бүгінгі ұрпақ үшін үлкен құндылжа. Пьеса екі актілі, толық метражды. Онда Сарби ұлының туғаннан өмірінің соңғы тұстарына дейінгі кезең қамтылған. Тарихи шығарманы еліміздің 27 театры сахналамақ екен. Сонымен қатар алаштанушы Бөрібай батыр атты 3 томнан тұратын кітап жинақтап жатыр. Тұсаукесері биылға жоспарланған. Мен Бөрібай атамызды зерттеп жүргеніме 20 жыл болды. Назарбаев айтады, ештемен ойдан шығарудың қажет жоқ дейді. Бар тарихты сөйлетіндер деп отыр. Мен сол бар тарихты сөйлетуге енді шамам келгенше үлесімді қосып, міне Бөрібай батыр туралы пьеса жазып отырмын. Оны биыл бұйыртса қойдыртамыз. Бөрібай батыр 1723-40 жылы жоңғарларға қарсы соғыстарда Матай руының қолын бастаған. Жалайыр, Найман, Қоңырат жасақтарының басын біріктіріп, Сарсу өзені бойына қоныстандырған. Жоңғар шапқыншылығының ең ауыр кезеңінде өз қарамағындағы рулардың жаудан қорғану ісін ұйымдастырды. Сарсу өзені бойындағы шайқаста қаза тауып, Қожа Ахмет Яссауи кешенінде жерленген. Бөрібай батырдың ерлігі жайлы кезінде 8 сері, дәстемсал, жаңкісі жаулар, дастандар шығарған. Бұрғысының негізгі ерлігі осы тұтқиылдан болған жоңғар шапқыншылығы кезінде халықты қырғыншылықтан аман сақтап қалған. 1930 жылы Совет үкіметінің солақай саясатына қарсы Ақсу ауданында Бөрібай көтерілісі болған. Сонан бастап ұраны, Матай елінің ұраны Бөрібай болып, Бөрібайдың аты мүлдем тарихтан жойылсын деп архивтен бүкіл құжаттары алынып, бұрысының атын атауға тыйым салынған. Содан қашан кеңес өкіметі құлағанша бұрысының атын атауға, бұрысыға
көше беруге, ауыл атын беруге ешқандай жаңдай рұқсат болған жоқ. Айта кетейік, қазір Ақсу ауданында Бөрібай батырға ескерткіш тұрғызылып жатыр. Облыс әкімінің қолдауымен қолға алынған, биіктігі 13,5 метр. Алаң аумағы 1,5 гектар. Ескерткіштің екі жағына шыңдан жасалған екі киіз үй қою жоспарда. Олардың ішінде ғаламтор жүйесі тартылған тақталар орнатылмақ. Сол арқылы келушілер Бөрібай батыр жайлы толық ақпарат алады. Ескерткіш айналасына биіктігі 3 метр болатын 5 тас орнатылады. Онда 300-ге тарта батыр бабалар есімі қашалмақ. Амина Құдайберген, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Шартарапқа шолу жасайық. Бүгінде әлемде 6 миллион 900 аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 399 мың адам қайтыс болды. Дәрігерлер 3 миллион 400 мыңға жуық науқасты айықтырып қатарға қосты. Әлем жаңалықтарын көрейік. Толассыз жауған жаңбыр салдарынан Мәскеу облысын су басты. Мамандардың айтуынша өңірде соңғы 50 жылда дәл осындай жауын-шашын болмаған. Кейбір аудандарда су деңгейі тіпті 2 метрге дейін жетіпті. Тасқын егістерді шайып, үйлердегі жиһаз бен тұрмыстық техникаларды бүлдірген. Жергілікті билік өкілдері мұндағы тұрғындарды уақытша өзге аймаққа көшіруді жоспарлап отыр. Өйткені алдағы күндері өңірде қайта жаңбыр жауып, тағы да су тасуы мүмкін. Украина экономикасы қаржылық дағдарыс алдында тұр. Бұл елде құлдырау соңғы айда бірден 3 есеге артқан. Мұндағы карантин 12 наурыздан бері әлі де жалғасып келеді. Оқшаулау кезінде әр 5-ші бизнес көзі жұмысын толығымен тоқтатуға мәжбір болған. Сондықтан жұмыссыздар саны 197 мыңнан 1,5 миллионға дейін артқан. Карантин салдарынан экономиканың базалық секторлары әлсіреп тұр, дейді билік өкілдері. Ал Түркияда карантин талаптары жеңілдетіліп жатыр. Тарихи және туристік орындарды ашылуда. Елде қоғамдық тамақтану, спорт орталықтары мен демалыс орындары іске қосылып жатыр. Ал туристер мұнда 12 маусымнан бастап келе алады. Сондай-ақ Босфор бұғазындағы кеме саяхаты қайта жанданды. Десе де бұрынғыдай кемеге бірден көп адам кіргізілмейді. Санитарлық талаптар толығымен сақталады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен әзірлеген Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы. Жетісулық аяулым Шәбден Ильяс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің шәкіртақысына ие болды. Егер бұл білім ордасына түсіп жатса, 4 жыл шәкіртақы алып отырады. Оған мұндай сыйды облыстық білім және ғылым қызметкерлерінің кәсіподағы ұйымы тарту етті. Ұйым осыдан 3 ай бұрын мектеп бітіруші түлектер арасында ұстаз болғым келеді атты облыстық байқау жариялаған. Сайыс талабы бойынша қатысушылар шығарма жазудан жарысқа түсті. 112 үміткердің 28-і облыстық кезеңге жолдама алды. Жоғарғы сынып оқушылар арасында ұйымдастырылған сайыс қорытындысы бойынша Текелі қаласы, Алакөл, Кербұлақ және Көксу ауданының түлектері жеңімпаз атанған. Жеңімпаздарға басшылық тарапынан бағалы сыйлықтар мен облыстық ұйым дипломдары табысталды. Ұстаз болғым келеді атты байқауға қатысып, бас жүлдені жеңіп алдым. Өте қуаныштымын. Осы байқауды ұйымдастырған ұйымдастырушыларға өте алғысымды айтамын. Мен бұны мектепте жүргенде естідім, осындай байқау болатын. Неге бағымды сынап көрмеске деп қатысып, бағымды сынап көргім келді. Мен осы байқаудың арқасында Ілияс Жансүгіров атындағы мемлекеттік университеттен шәкіртақы тағайындалды 4 жыл бойы. Алматы облысының білім және ғылым қызметкерлері кәсіподақ ұйымының арасында байланыс өте жоғары. Қандай да бір мәселелер болатын болса, туындап жатқан келелі ойлар болатын болса, екі жақты келісім арқылы ол оның бәрі біздің ұстаздардың мәртебесін көтеруге, ұлт тәрбиелеудегі, ұрпақ тәрбиелеудегі жасалып жатқан жұмыстардың нәтижесі деп ойлаймын. Бүгінгі мектеп бітіруші түлектердің арасында өткен ұстаз болғым келеді атты эсседе балалардың мұғалім мәртебесін көтерудегі өздерінің болашақтағы армандарын ұстаз болумен байланыстырған жүрек жарды, мейірімді жүректермен, таза жүректермен, балаң ойларымен ұстаз болуға деген талпыныстары осы бүгінгі байқауда көрінді. Құрметті көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен 20:30-да тікелей эфирде қайта қауышамыз.